Қаламызда бақ және тіл мәдениеті тілдік нормалар атты облыстық семинар өтті. Арнайы тіл мамандары мен тілшілер бас қосқан кездесу қазақ тілінің тазалығын талқыға салды. Толығырақ іс-шараға қатысып келген тілшіміз тарқатсын. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен тіл мамандарының кездесуі қазақ тіліне пайдалы өтті десе де болады. Себебі мұнда әдетке айналып тілшілердің өздері қолданыстағы тұрақты сөз тіркесі қылып алған көптеген сөздер талқыланды. Орынсыз сөз қолдану немесе мағынасын алшақтату, орфографиялық, орфоэпиялық қателіктер, калька аудармалар барлығы әңгімеге арқау болды. Қазіргі нау медиа кеңістікте бұл енді аса өрескел қате болып саналып та жүрген жоқ. Бірақ қалай дегенмен де әр бір тілдің өзінің мәйегін сақтау үшін, сөздің шырайын сақтау үшін және жалпы адамның өзінің мәдениетін көрсету үшін осы тіл мәдениетін сақтау керек деп ойлаймын. Арнайы тіл мамандары келіп, баяндама жасап, қателіктерді түзетті. Мұндай жиындар қос тарапқа да тиімді. Себебі бақ өкілдері бүгінгі күні елдің құлағы, көзі һәм тіліне айналған, сондықтан журналистердің сауатты болуы елдің сауатты болуына әсерін тигізеді. Біз қазір кезеңде қатені көп жіберетін болып кеттік. Қатені көп жібереміз дегенде бұл тек қана орфографиялық немесе пунктуациялық қателер ғана емес, сонымен қатар стильдік қателер, яғни орынсыз сөз қолданыстар әртүрлі. Иә, қазіргі таңда журналистер құрамына блогерлер де көптеп кіріп жатыр. Арасында қазақ тіліне атүсті қарайтындар да бар. Бұл көрерменнің сауатына да әсер етуде. Мысалы, оңай электронды жолақсыз шыққалы бері елдің бәрі оңай деп аң әрпінін аңға ауыстырып жатыр. Осы мәселе де талқыланды. Жарылғап Жағыпар, Жандос Бақытұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.